Түркістан облысындағы Шолақ қорған ауылында қойшы өлі табылып, қорада тұрған жұрттың төрт түлігі жоғалып кетті. 500-ден астам ірілі ұсақты малын таппай жүрген тұрғындар құзырлы органдардың табалдырығын тоздырып жүр. Олар тергеу өте сылбыр жүріп жатыр деп наразы. Ауылдағы ағайынның арызын әріптесім Назерке Көбасова тыңдап келді. Түркістанның Созақ ауданы Шолақ қорған ауылындағы қыстақта 3 ай бұрын шопан өлі күйінде табылған болатын. Ең сорақысы азаматтың қазасынан кейін қорада тұрған ірілі ұсақты 500-ден астам мал жоғалып кетті. Төрт түлігін қойшыға сеніп тапсырған жұрт ұрлыққа ауылдағы полиция бөлімі экс-бастығының қатысы бар деп топшалайды. Бұлар бізге толыққанды, бізге жауап айтқан жоқ. Қойшыларыңыз өліп қалған. Қойшылар өліп қалған адамнан не сұраймыз дейді. Бірақ негізінде қорада мал тұрады. Малды жаңағы Жүнісхан мен ең бірінші Қыдырбай деген кісілер бөліп алады. Осы робудың басшысы болған Әлімбеков Жүнісхан деген азамат осы робуды да атыстап берді қазір. Үйіне келсек қараңғы болып кетеді. Ертең азында келіңіздер дейді. Азында барсақ ол кісі бірыңғай көк сырға тағып тастаған ол. Не сырға, қандай сырға екенін оны біз білмедік. Көктемде төлдетеміз деп отырған тұяқтыларынан айырылғандардың бірі Күләнда Надирова. Төрт баланың анасы осы малды сатып, киім кешек пен көмір алатынбыз дейді. Жалғыз ешкісімен қалған келіншек осы оқиғадан кейін денсаулығының нашарлағанын айтады. Ал арызды қабылдаған полиция тергеуді созбалаңға салды деп қапала. Біз жаназасын күтіп отқанда ол кісі жаназасы шықпай тұрып түнде ұрлаған ғой тепаян, түнде айдап кеткен ғой малды. Барса жұрттың бәрінің халықтың малы жоқ. 32 адамның малы жоқ болып тұр ғой есептегенде. Қара халық жағдайы жоқ. 5-6 малымен отқан пенсияда кісілер отқанды шырылдап жатыр, бірақ шенеуіктер ұпай түгел отыр. Айта кету керек, жыларман болған жұрт жабылып малын іздеп жер көктен таппаған. Оған қоса тексеріс барысында тіркеуде тұрған төрт түлік электронды құжатта да жоғалып кетті дейді жұрт. Ал ауылдағы полиция бөлімін бұрын басқарған Жүнісхан Әлімбеков жұрттың сөзін жоққа шығарып, қылмысқа ешқандай қатысым жоқ деп отыр. Мен малдайда түсіп едімді, қайтып кеттім, соны халық артынан қуып барып келесі қораға жақындағанда тоқтатып ұстап алып берді. Тосыстап айттым, сіздер мына біздің малды қазір даулап тұрсыздар, жарайды, может алысып кеткен шығар, сіздер мына малды бөлек апарып қамаңыздар ананың қорасына, азанда барып өз малдарыңызды танып алыңыздар, қалған мал біздікі қала берсін деді. Халық біз күткеннен көп халық барып біздің 170 қойды түгел бөлек әкетіп қалды. Сол 170 малды түгел садаға деп ішінде 40 қой менікі. Айта кету керек, Шолақ қорғанда қойшы өлімінен кейін 32 отбасының ірі қарасы ешкі қойы жоғалған. Шығынға жұрағандардың арасында 80 бас малынан айырылғандар да бар. Полиция мүлікті иемдену фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеу әлі аяқталмағанын мәлімдеді. Назерке Күбасова, Ильдар Жұнысқанов, Информбюро.